Сапалы білім әлеуеттіліктің белгісіне айналғалы қашан. Білім саласының сарапшысы Сәкен Қаженов қазақ қоғамында зерттеушілік қабілетті жетілдіру керек дейді. Жойқын ақпараттық тасқыннан пайдалы әдебиеттерді екшеп, керек білімді теріп алу маңызды. Закрытость она никогда не вела к развитию. Жабдықтық саясатты ешқашан дамуға мүмкіндік ашпай, сондықтан өзімізде мықты оқу орындарын аша отырып, жастарды шетелге де оқуға шығару керек. Ортада баланс бұзылмаса болды. Сапаны арттыру үшін бізге эксперттер тарту керек. Яғни теорияда ғана емес, практикада ойын іске асырған мамандарды білім беруге шақыру дәл қазір ауадай қажет. Ағылшын тілі ғылымның тілі. Болашақ бағдарламасымен бүгінде Италияда докторантура бойынша білім алып жатқан сарапшымыз қазақстандық оқушыларға тіл үйренуге теңдей мүмкіндік жасалса дейді. Сонда ел азаматтары ғылыммен ерте жастан айналысар еді. В Астане, да, в Алмате это как бы возможно. Астана мен Алматыда сан сала бойынша қосымша білім алуға мүмкіндік толық бар шығар, бірақ өңірлерде бұл шешімін таппаған өткір мәселе. Биылдан бастап қосымша білім беру мемлекеттік тапсырыс негізінде жан басына қаржыландыру бастамасы біраз мәселені шешеді деп ойлаймын. Бұл білім саласындағы нарыққа инвесторларды тартып, мемлекеттік мекемелер мен жекеменшік мектеп орталықтардың арасында бәсекені арттырады, яғни сапаға ұмтылыс артады. Айсәуле Сезбек, Марат Ахметжанов, Берік Манап, Көкше ақпарат.